Тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай өткізілген «Мен қазақша сөйлеймін» акциясының жеңімпаздары марапатталды. Тіл саясаты комитеті ұйымдастырған шараға еліміздің 16 өңірінен 300-ден астам адам қатысты. Олар 22 этнос өкілдерінен құралған. Әлеуметтік желі арқылы өткізілген конкурсқа 5-8 сынып оқушылары атсалысып, ең көп лүпіл жинаған қатысушы жеңіске жетті. Өзге жастағы балалар үшін акцияның 2-ші және 3-ші кезеңі ұйымдастырылады. Дәстүрлі түрде өтетін шараның мақсаты қазақ тілінің қолданыс аясын кеңейтіп, тіл үйренем деушілерге қолдау көрсету. Осы арқылы қазақ тілінің ұлтаралық қатынас тілі деңгейіне жеткізу. Әрбір азамат ертеңгі күні ол тек қана осындай шараларда ғана емес, жалпы күнделікті өмірде қолданыста сөйлей білу керек, таза жаза білу керек, және оны өмірде қолдана білу керек. Жаңылмасам 244 адам орыс ұлтының өкілінен қатысып отыр. Және олар жаңағы мемлекеттік тілді еркін меңгеріп, Мұқағали Мақатаевтың биыл 90 жылдығы толып отыр ғой. Сол арналып өлеңдерін жатқа оқыған кезде өйтіп біздің кейбір қазақтың балалары жатқа оқи алмайды.